Армысыздар, біздің ток-шоуда асыға күткен қырағы көрермен. Шымкентте өмір бойы көшеде тентіреп, өлместің күнін көрген жан табылды. Руын, жасын, тегін айтпағаның өзінде келіншек азан шақырған атын да білмейді. Ешбір құжаты жоқ. Мектепте оқымаған, құдды джунглиде жоғалып кеткен Мауглидің кейпін жамылған дымсыз адам. Бүгін астарлы ақиқатта. Экранға қарайық. Ана мен баланың жүзінде күлкі көрінгенімен, көздерінде өздеріне ғана мәлім мұң бар. Өйткені күл әлемде екеуі жападан жалғыз. Бір-бірінен басқа арқа сүйер жақыны жоқ. Жасана өзінің жасында, тегінде, шыққан ортасында білмейді. Әке шешемді, мен білмеген, кім деп іздерін білмеймін. Сөзінің ашығы, кім деп іздерінді білмеймін. Бой жеткен өзін Сезім Уәлихан деп атайды. Өзінің болжауынша жасы 24-те болуы керек. Есінде қалғаны 5 жасында Вика есімді құрбысымен Орал жақтан пойызға мініп жол тартқаны. Бір жүрген кезде бір милиция қолымнан бетіп, сүйреп алып танып түсіріп тастады пойызды. Сөйтінде енді жан жағыма қарасам ешкім жоқ, мен жылап-жылап сол жерде қалып ұйықтап қалдым. Азында бір апа оятады, тұр деп, қарасаң Вика жоқ, қасында ешкім жоқ, бір өзім түсіріп тастады да мен. Сөйтіп Сезім Шымкенттен бірақ шығады. Айтуынша 5 жасынан көшеде өскен, қолында ешбір құжаты болмаған соң мектепке де бармапты. 20 жасында Есенбек есімді жігітпен танысып, одан ұлды болған. Бірақ бұл жігіт те тексіз қыздан бас тартқан көрінеді. Қазір Сезімде ғана емес, ұлы Ғанидің де құжаты жоқ. Мен документім жоқ, қатты қиналған себебі. Қатты қиналып кеттім документ. Анаяққа барам, мынаяққа барам. Документ болмағаннан кейін ешқандай неғылам аятырмын. Баламды да қаратамын. Сол маған документ жағынан балама метрге алып берсем. Сезім Уәлиханды бүгінгі Астарлы ақиқаттың студиясына шақырсақ. Сезім, сәлеметсіз бе? Кішкентай ботақаныңызбен бірге келіпсіз. Дүрлетіңіз. Есімі кім? Ғани. Бұл бала қайдың. Ғани, сәлем Ғани. Ғаники жатырқамайды ма? Жатыр. Иә, Ғанидің жасы қаншада? 2,5-да. Иә, енді осы студияда анаңмен бірге отырасың. Бұл баланың әкесі кім? Есенбек. Есенбек? Ол кісі бар ма? Бар, бірақ араласпаймын. Баласы... Ал баласының бар екен ол кісі біле ме? Жоқ. Мына өмірде тұсқаным болғанын қаладым. Сосын етене жақын туысқаным болсын деп осы баланы дүниеге алып келді. Сонда қазіргі таңда Ғани осы өмірдегі сіздің жалғыз балаңыз ғана емес, туысыңыз де? Бар байлығым, тірегім, үмітім де осы балада. Ғанидің әкесі жөнінде кейінірек сөз қозғайық. Ең алдымен Сезім өзіңізбен таныссақ. Есіміңізді Сезім деп кім атаған, әлде өзіңіз осылай атап жүрсіз бе? Жоқ, мен атамағам. Мен алдын өскен жерінде көлегімнің жеңінде на жеріне жазып қоятын. 1994-05-08 Уәлихан Сезім деп. Сонымен со бойы Викалар да мені Сезім деп атап кеткен. Сезім деп, е? Атанаңыз кім? Білмеймін. Өзіңіз жайлы не білесіз? Өзім жайлы білем. Ес білгелі өзіңіз туралы не білесіз? Қай жерде өмір сүрдіңіз? Мен жыды вокзал, бір Орал қаласынан, қаласы болғанда бір андай вокзал жоқ еді, бір кішкентай үй болатын, соның жанынан біз міндік поезға, Вика мен. Ол есіңіздегі қазір қалғаны, е? Қалғаны, есіңіздегі. Ол кезде жас шамасы сіз кішкентайсыз? 5 жасармын. 5 жастасыз. Демек, сіз Орал қаласынан темір жолға бардыңыз. Иә, сөйтіп... Сөйтіп пойызға міндіңіз? Пойызға міндік, и мені сразу ең төбесінде... Міндік дейсіз, кіммен бірге міндіңіз? Вика, Кристина бірге міндік. Ол кім, Вика, Кристина дегендер? 15 жасар қыз еді, мен 15-темін, сенің жасың 5-те деп айтатын маған әрдайым. Біз сені тастап кетамаймыз, нормальный өмір сүруін керек. Сутенершалар кегенше біз қашып кетуіміз керек деп, түнде шығып кеттік біз. Сонда сіздің ортаңыз
Осы темір жолға келмес бұрын қай жерде тұрғаның сесіңізде ме? Иә, үлкен казарма деп айтатын өздері. Только қыздар көп болатын, түнге қарай бояндырып, сыландырып, бәрін шығар жүретін да, азанда келетін олар. И ақшасын тапсырады сутенерша дегенге. Сіздің жасыңыз ол кезде бесте болса, сіз не істеп жүрсіз ол жерде енді? Мені Вика қарайтын, мен Виканың қасында. Қалай тап болғаныңызды білмейсіз? А, жоқ, білмейм, әйтеуір айтады, сен бөпе кезіңнен менің қолымда өскенсің, осы жерде мен саған мен қарағанмын дейді. Енді кішкентайларда әсірелеу деген болады, бәлкім ол балаларға арналған бір орталық болған шығар? Жоқ, мен сияқты кішкентай болған жоқ, ұл бала жоқ, только қыздар болатынбыз. Сол жерден қашу туралы кім сізге ұсыныс жасады? Вика айтты. Нормально өмір сүргіміз келеді, сен мұсылманкасың, сен бұл жерде өмір сұрамайсың, бұл жерде бәрімізді өмір сұрамаймыз. Айтқан жоқ, ұзаққа кетеміз, жақсы өмір сүретін жаққа кетеміз деді. Пойызға қалай міндіңіз? Құжатыңыз жоқ, билетіңіз жоқ болса? Білмем, бір ұндай милиция сияқты формадағы адаммен сөйлесті да, Вика, сонымен кіргіз-кіргіз жерді, мен ең төбедегі бір жүк қоятын жерге мені қойды, дәу дорожныйды бетіме бүйтіп жабыстырып қойды. Сонда тұқылым отырдың сонда? Иә, әптен тұншықтым, қарным ашып кетті, далаға шыққым келді. Жылап-жылап, ұйықтап қалдым ол жерде. Кейін... Оянсаңыз? Оянған жоқпын. Бір милиция сияқты бағанағы формадағы кісілер үш-төрте болып жүрді бейтіп-бейтіп сөйтіп, мені қолымнан жолқып шығарып, пойыздан түсіріп тастады. Қай жерге келіпсіз сонда? Чымкенттер жүрді вокзал дегенге келіп. Апа оятып не деді? Нағып жатсын. Қақтан келдің деді, Оралдан деді, осында жақсы өмір сүруге келдің деді. О, айты кейін. Жақсы өмірі түсіруге кесең, жүр мен сені апарам деді. Сосын сату білесің ба деді, санау білесің ба деді, білем деді. Оңға шен санайтын мүгізде. Кейін... Оңға шен санауды кім үйретті? Вика үйретті. Вика бастайын қазақша үйретті, қазақ әріп үйретті маған. Саң қазақсың деді ол? Қазақсың сен деді. Сенің атың сезім. Сіз өзіңіздің қазақ екеніңізге сенімді сіз бе? Я, өйткені маған үйреткен кезде мен әріптерді сұрап жаттап алдым. Дәл қазіргі уақытта сіз ешқандай тегіңіз белгісіз деп отырсыз, бірақ ол текті анықтау мүмкіндігі бар. Себебі сіз белгілі бір жерде дүниеге келдіңіз, сіздің белгілі бір жерде туылғандығыңыз туралы белгілі бір роддомда болсын, оның тегі немесе сіздің сол жерден қалған бір азаматты қалакілер қалу керек. Сіз сол арқылы арғарай қуалап көрдіңіз ба? Өзіңіз со жаққа бір хабарластыңыз ба? Иә, хабарластық. Даже бұл жақтан көп запростар жібердік, іздедік. Мен бұл бір жері ғана емес, менің іздестірген жерлерім көп. Чымкентте бүкіл акимат, миграционный центрлар. Қанша жыл бойы осы құжаттың әлегімен өмір сүріп жатырсыз? 24 жасқа келдім, әлі құжатым жоқ. Баламды тұр, менің өмірім басталып келетір, баламды да құжаты жоқ. Сезімен жыламаңыз. Мынау бір апа мені оятып жүр, сауда жасай аласың ба деп сұрат дедіңіз. Одан кейін не болды? Апарды ма бір жаққа ол апа? Ол кім апа өзі? Жоқ, сол жерде сауда істейтін апа. Маған құрт, қораз кәмпит, сондай нәрселер берді, сатсаң, нан ақшаңды берем, қарның ашпайды деп. Мен келістім. Тез-тез кешкешен сатып үлгеретін, одан кейін әбеткешен сатып үлгеретін болдым. Одан кейін күні көп рақ алатын болдым. Бір аптадан кейін одан да көп алатын болдым. Қайда ұйықтайсыз сонда? Қайда тамақ жейсіз? Со вокзалда ұйықтап жүрдім пока. Адамдар азанға шейін болады. Кейбір кезде болмай қалған кезде ол жері тәң ертеңнен шығар жерет. Вокзалдың қай жерінде? Ол жерде темір жолы, адам гу-гу. Иә. Құрғау қызметкерлері, полиция дегендер жүре? Мен милиция болған, мен алдына барып тұрған, бірақ мен неғым айтты, әкешешен қақты анау мұнау, бар әкешешенге дейтті қайтан жібер жүре береді.
Қымбат сарапшылар, қалай ойлайсыздар, қазір 21-ші ғасыр, біз тәуелсіз мемлекетпіз. Бірақ 5-6 жастағы қыздың жапада жалғыз көшеде өмір сүруі мүмкін бе? Құқық қорғау органдары көрген жағдайда оны алып кетпей, қалдырып кетуі мүмкін бе? Бұл ақылға қонатын әңгіме ме? Қалай ойлайсыздар? Сезім бұл жерде сөздері шикілік бар. Мен психоаналитик ретінде айтам, сезім танысқаныма қуаныштымын, бақытты болдым. Сіздің кішкене жас ерекшелігіңіз өзіңізге сай келмейді біріншіден. Екіншіден 5 жасар жасында сіз керемет қылып ертегіде айттыңыз, баланың есте сақтау қабілеті өзі төмен болады. Сіз үлкен адам сөздерін айтып отырсыз. Мен керісінше айтар едім. Баланың 5 жас, 3 жас, 2 жаста психолог өмір бойы ол кадр болып өмір бойы жазылып қалады. 2 жасында не болғанын да білемін мен. Қадыр менен есімде. 3 жас, 5 жас, ал мен кеше не болғанын білмеймін. 5 жасқа дейін сезімді бос қылып қояды. Неге дипломға тапсырмайды? Біз деген сауатты дамыған еліміз ғой. Қазір деген бәрі жақсы дамып жатыр. Дина, егер ол 90-шы жылдар болатын болса, жаңағы сіз айтқандай, біздің студенттік шағымыз, ол бір сұмдық уақыттар болды. Шынымен нан таба алмайтынбыз. Біз студент кезімізде мынау Никольский базар деген бар, соған қарама-қарсы жатақханада тұрдық. Нанның, тамақтың жоқтығы сондай. Біз 3-4 қыз базарға шығамыз да, мынауыңыз қаншадан тұрады деп, Ақмарал деген Шымкенттің қызы бар еді арамызда, сол қыз болса. Мынау картошкаңыз неше деп, пакетті ашып, бір тал картошка, ана жерден бір тал сәбіз, мына жерден бір, сөйтіп келіп, соның бәрін қуырып, соны дәмді қылып жейтін заман болған. Калаш, турецкий батондар болған 15 теңгеден. Оны алу үшін бүткіл курс жиналып, 2 теңге, 5 теңге ол кезде сөйтіп жиналып барып, сол бір тал нанды алатынбыз. Сол кезде 5 жасыңызда сіз есте сақтау қабілеті өте керемет болды. А сізге кім сол кезде тамақтары береді, кім келеді? Ира деген. Ол қайдан әкеледі тамақты? Қалай тұрғызады? Бір апай келеді? Ол жағын білмеймін, бірақ көп сумкамен әкелетін. Ира? Иә, Ира деген. Ира деген кім болып келеді? Сутенерша апай дейді бәрі, сол апайды. Иә? Әкеп береді, болды, кейін Вика өзі маған береді. Викадан сіз сұрасыз, мен кімді, сіз кімді мама дедіңіз, әлі Вика деп береді? Мен мама деген емеспін. Ал сіз оны сутенерша екенін қайдан білдіңіз, сезім? Бәрі айтады, бастық сутенерша келатыр, апай сутенерша келатыр. Ал сутенерша деген кім? Сутенерша деген, білем қазір, бірақтан ол кезде бізге ол тамақтасушы апай постоян. Сіз сутенершаның тамақтасушы апай деп ойладыңыз. Сіз айтасыз, жаңа көйлегіме жазып қойған, осындай Сезім Уәлихан деп жазып қойған дедіңіз. Туған жылыңыз тіпті датасын дейін айтып отырсыз. Енді осы нүкте, осы информация бойынша, сіз өзіңіздің қайшан, қай жерде туылғандығыңызды анықтасаңыз, сіз 24 жылда емес, осы Қазақстан өзінің еңсесін тіктеген кезден бастап, 90 жылдар демей қой, Айгүл ханым, дұрыс айтасыз. Ол кезде белгілі тұрғыда аласапыран заман болған шығар, бірақ 2000 жылдарын бері барлығы тынышталды, адамдар документке дұрыстап қарайтын болды. Шынды айтсам, қазір ақылға қонымсыз нәрселер айтылып жатыр. Біз бүгін соның бәрін тексеріп, анық-қанығына жететін боламыз. Және Сезімнің шыққан тегі мен биологиялық жасын аздаған жарнамадан кейін анықтауға тырысамыз. Айта бер, еркін, ашық бағдарлама ғой. Қорықпай сөйле, қорықпай сөйле. Сезімнің бір жасырған жерлері бар, құпиялары бар. Мен 28 емес, 35-ден асып кеткен екен деп ойладым мен. Бірақ бұл өте қате. Мен қорқам. Бүгін студиямызға Сезім Уәлихан келіп отыр. Айтуынша, қазір жасы 24-те, туғалы ешбір құжаты болған емес. Ол тіпті өзінің кім екенін де білмейді. Қазір 3 жастағы ұлы Ғани да анасының тағдырын қайталауда. Ол да өзін растайтын бір жапырақ қағазға зәру. Мектеп жөнінде айтайықшы, оқыдыңыз ба, мектепке бардыңыз ба? Сізде айтып жатырсыз, мынау қораз кәмпит саттым деп, я Сезім? Ол үшін енді санауды білу керек қой, қосу, алу дегенде сізге ақша береді, сіз оның қайтару керек ақшасын кей жақтайда. Осын қалай біліп үйрендіңіз? Сатқаннан кейін сразу үйреніп кеттім, мындай санауды, не қылуды, қосуды. Ешкім үйреткен жоқ па? Ешкім үйреткен жоқ, өзім үйрендім. Сатқаннан кейін. Мынау мектеп партасында ешқашан отырмағансыз ба? Ешқашан. Мектеп дегенді көрмеген. Әріп танисыз ба? Әріп танимын. Оқып бере аласыз ба бүгінгі хабарымыздың тақырыбын? Иә. Қалай? Дымсыз, кімсіз. Әріптерді қалай үйрендіңіз сонда? Вика үйреткен.
қорқыныш үрейде жүрсіз, күйзелістесіз, өзіңізге өте сенімсіз екенсіз, өзіңізге сенбейді екенсіз. Енсеңізді көтеріңіз, біз барынша көмектесеміз. Тек ашық, еркін, ашық сырыңызды айтып отырсаңыз болды. Біз сіздерге қолдау көрсетеміз. Айгүл ханымның айтып жатқаны өте орынды. Қорқатын себебім. Кімнен қорқасыз? Осындай үлкен жерлерге барсаң, балдарыңды алып қоямыз деп айтатын алдында. Балаңды алып қояды, детдомға өткіз жерет, сосын тағы жалғыз қаласын деген сөздер көп болған. Кім айтатын? Кім айтады? Барлық мен барған жерлерде. Мен... Қаққа бардыңыз? Атын айтып, түрін түстеп, полиция айырамас па? Полиция беріп, еркін, ашық, полицияда... бағдарлама. Қорықпай сөйле, қорықпай сөйле. Көбінше полицияда айтатын. Сен кімсің, шетелден қашып келген шығарсың, может. На балам детдомға өткіз жеріп, өзіңді ұндайға, бомжханаға өткіз жереміз. Сезім бізге қайда қазір тұрып жатқанын көрсеткен еді. Сондықтан да қымбат сарапшылар, көрермендер, экранға назар аударсаңыздар. Қазір Сезім өзі сияқты дағдарыс орталығынан шыққан үш келіншекпен тұрып жатыр. Олардың балалары мен Сезімнің ұлын қосқанда бір бөлмелі пәтерде 9 адам титықтап күнін көріп жүр. Мұндағы ең кішкентай тұрғын 6 айлық. Қазір енді пол жуамын, үй жинаймын, только сондай жұмыстармен айналсам, күніге енді хотя бы 1,5 теңгеден табам. Амалдап квартираға да жеткізем әйтеуір. Бөліп төлейміз, 20 мың 20 мыңнан түседі, 50 мыңға осы квартираны жалдадық. Тағдырдың талай сынағына қарсы тұрған Сезім осы күніне шүкіршілік етеді. Алайда өмірдегі жалғыз жетістігі Ғанидің болашағына қатты алаңдаулы. Ертең өзі сияқты құжаттың жоғынан қиналып, тексіз бала болмасыншы деп тілейді. Енді Ғани жөнде айтайықшы, қашан дүниеге келді? Туған күні есіңізде ме? 24 декабр. 24 декабрде. 2016. 2016 жыл. Оның құжаты бар ма? Құжаты жоқ, бірақ выпискасы бар. Менде болмағаннан кейін берген жоқ. Есенбекпен қалай танысып жүрсіз? Оны ВК-да танысқам. ВК-да? Иә. Әлеуметтік желіде? Иә. Ол қандай жігіт? Басында жақсы тұғын, ол мені өтірік алдайды деп ойлаған жоқ, ол үйленіп ажырасқан екен, жұмыс стройкада істейтін. Отбасы бар ма екен? Иә, Жетісайдың баласы, Ильич деген жердің баласы болатын. Білдіңіз бе мұны? Иә, білдім. Бірақ жүре бердіңіз? Жоқ, мен отбасы бар екенін білгенім жоқ, оны айтпады маған. Мен бойдақпын деді, мен 92 жылымын, менің атым Арсен деп танысты ол менімен. Үйленем деді ме сізге? Иә, үйленеміз келешекте, ана мұна деді. Бірақтан кейіннен айттым, мен осындай. Қашан сіз тастап кетті? 8 ай бірге тұрдық, сосын мен көтер қойғаннан кейін ол айтты, мен сенімен бірге тұра алмайым деді. Еркін өмір сүргім келеді, бала керек емес маған деді. Қазір енді сізді көріп отырған болса, анау камераға қарап Есенбекке бір өтініш айтқыңыз келеді ме? Жоқ. Оған сіз ризасыз қой жалпы, Ғанидің дүниеге келгене? Ризам, иә, дүниеге әкелді. Мұқты қылып өстірем, құдай қаласа. Мен со жерде жұмыс дедім, бастығым Иван Михайлянка деген жігіт болады. Қай жер дедіңіз? Автомойкада. Не, машина жоғатын. Жүкті бола тұра, осындай қарынмен көліктер жоғы жүрміз? Ондай, мен қарыным онша дәу болмады ол кезде. Онша үлкен футболкадан білінбейтін. Ол мұздай су, ол болмайды деп ешкім айтпайтын ба? Қорқпайтын едіңіз ба өзіңіз? Қорқпағам, маған ақша жинауым керек болды. Иван Михайленко деген жігітке рахмет айттым келеді. Өйткені ол да детдомның баласы, Сайрамда детдомда өскен 96 жылғы бала. Әжесінің үйіне апарды, бабулясының үйіне сөйтіп. Капиталина Сорока деген әйелге мен рахмет айттым келеді. 75 жасар қары болса да маған датауы жақсы қарады туғанымша. И таныстарын, врачтары бар екен, фосфорны больницада, роддомда. Сол кісі мені апарып, сол жерге таныстары арқылы мені босандырды. Барғаннан кейін құжатыңыз сұраған шығар, сіз кімсіз? Құжат бәрін сұрады, бірақтан ана апай врачқа кіріп шықты да, мен босаным керек болып қалды. Босанғаннан кейін сізге бір анықтама берді ме?
Мен сразу дом мамаға жіберді. Я выпускам бар. Сонда ғанидың туу туралы куәлігі жоқ. Сезім, сіз перзентханадан кейін бір орталыққа тап болдым дедіңіз, е? Бір жыл алтай мен дом мамада тұрдым. Одан кейін дағдарыс орталығына сізді жіберді, е? Ендіше сол дағдарыс орталығындағы мамандар бізге сұхбат берген болатын. Қазір экранға бірге қарайық. Біздің орталықта түскен адамды көмектесе отырып, екінші жағынан біз оны тексере отырамыз. Оның қай жерден тумасы, соны тексере бастадық. Орал қаласына көп жерге мына үкімет емес ұйымдарға хат жаздық. Көмектесіңдерші, осындай атты келіншек бар ма, одан жауап алмадық. Роддомдарға шықтық. Ол жерде туылмаған белгілі болып шықты. Темір жол жайында жүрген бір-екі кісілерден бұрыннан бері жұмыс істеп келе жатқан кісілерді сұрадық. Олар айтты, жоқ, біз білмейміз, деді. А бірақ сезімге қарасаң, сезім енді мінезі ауыр. Оның жақсы жағы бар. Былай сыртынан қарасаң бір тәрбиелі жерде өскен сияқты. Өйткен ол тазалыққа, өзім мәнерлеп сөйлеп, тамағы ұқыпты. Бүгін біздің студиямызға Шымкенттегі зорлық-зомбылық орталығының директоры Малика Жүсіпова келіп отыр. Есіңізде ме, қандай жағдайда сіздің орталығыңызға келген еді? Әсіресе психологиялық тұрғыда көп жағдайда біліп жатамыз ғой, перзентханадан шыққаннан кейін әйел баласында ішкі күйзеліс, дағдарыста болуы мүмкін. Негізі бізде зорлық-зомбылық орталық, негізі көбінесе үйде таяқ жеп, зорлық көрген, күйеуінен зорлық көрген, ата-енесінен, туған-туысқандарынан сондай кісілерді қабылдаймыз. Маған сезімді бірнеше бойы қабылдауға өтінді. Бірақ көгізде мен қабылдамаған себебім... Өзі өтінді ғой? Жоқ. Миграционный полицияда Ханзада ханым деген болатын. Сол кісі айтты, осы кісінің құжаты жоқ. Сіз енді мына аналар үйінен шықты, өмір бақи көшеде өмір сүрген. Сіз енді алып осыны психологиялық құғын бәрлігін көмектесуге жәрден беріңіз. Малика ханым, жалпы 5 жастағы қыздың жапада жалғыз темір жол бойында өмір сүріп, осындай жасқа жетуі мүмкін бе? Ол ақылға қонатын нәрсе ме? Бұл кісімен көрсеткен кезде бірнеше психологты шақырдым. Өйткені ол себебі мен бірінші өзім сөйлескен кезде, мен шындықты айтайын, маған бір ертек айтқан сияқты болды бірінші кездері. Өзім басыма келмейді, 5 жастағы қыз Орал қаласынан, осы Шымкент қаласына кел. Біріншіден ол өз өмірін, өмір сүре білеп, қазіргі үлкен адамдар өмір сүре білмейтін, бұл өз-өзін өмірге жолын ашып, осындай уақытқа дейін жетіп, 24 жасқа дейін құжатсыз жүрген, ол мені таңғалдырды. Байқағанымыз арасында сезімнің бір жасырған жерлері бар, құпиялары бар. Мүмкін ол деген ашқысы келмей ма, мүмкін ол кегезде ұмытылып кетті ма. Сезім, сен бізге де Малика апайыңа да шындықты айттың ба? Әлде бәрібір бір нәрсені жасырып жүрсің бе? Ішінде жасырған нәрсе бар. Жасырған нәрсем. Ұялып отыр. Ұял ма? Жоқ, мен ұялып отқанда жоқ. Жасырған нәрсем жоқ. Ұмытып қалған жерім де жоқ. Сезім жайлы мәліметтер әлі біткен жоқ. Бүгінгі бағдарламада Сезім Уәлихан өзің шыққан тегін білетін болады. Экраннан алыстамаңыздар. Елдің алдында жарқырап жүрген бізде де бар ішімізде жасыратын дүние. Айтпайтын, өмір бойы тірі жанға айтпаған дүнием де бар менің жүрегімде. Сезім, өзіңіз айтыңыз, әлде мен айтамын. Сонда ол кісілер сізді құлдықта ұстады ғой. Уәлихан Сезім қорытынды өткізілген зерттеу нәтижесінде. Ширек ғасырдан бері өзінің кім екенін, қай ортадан шыққанын білмей келген Сезім Уәлихан бүгінгі Астарлы ақиқат бағдарламасында өзінің биологиялық жасын білді. Алдағы минуттарда ата-бабасының шыққан тегін анықтайтын боламыз. Ендіше жалғастырайық. Малика ханым, сіз Сезімнің жасына шүбә келтіріпсіз. Я, өйткені бірінші сөйлескен кезде мен ойладым, бір 28-де ма...
сондай жас бердім. Сөзіңізді бөлейін, осы туралы сіз біздің тілшілерімізге сұхбат беріпсіз, сондықтан да қазір экранға назар аударсақ. Сезім 24-темін деді жасы. Енді біраз сонымен әңгімелесіп, бірге енді тұрғаннан кейін оның жаңағы іс қимылын, ойын, барлығын талқылаған кезде ол өзінің жасынан едәуір үлкен сияқты. Оны не жасыратын, не болмаса біз қателесетінімізді әлі белгісіз. Сезім, жасын қаншада сонымен? Қазір? 24-те. 24-темін дейсің? Бірақ подружкаларым айту бойынша қартайып кеттің дей бергеніне қарап мен өзіме 28. Сөйлегені бәрі жаңа неге өзің жасына келмейді. 24-те деп ойламаймын, 28-де деп ойлаймын. 28 емес, 35-тен асып кеткен екен деп ойлаймын. Сіздің пікіріңіз? Мен жалпы сот емеспін. Мен біреудің тағдырын сараптайтын, қазіргі таңда бұл тенденцияға айналған, өзінің өмірін жөндеудің орнына біреудің тағдырын араласып, біреу үшін сөйлеп жауап берген жақсы көреді ел жұрт. Бірақ бұл өте қате. Мен қорқам біреу жайлы бірдеңе айтып, біреудің өміріне кірісіп, оны сот секілді сараптаудан мен аулақ адамым. Бірақ адам жер басып, кеудеңнен жаның шығып кетпегеннен кейін сен тіршілік етуге тиіссің, тіпті қаз балаңыз үшін. Сондықтан қазір жаңағы бір күдік бар деп айтып жатырсыздар, болмаса бірдеңесін жасырып тұр. Ол сіз тұрмақ, елдің алдында жарқырап жүрген бізде де бар ішімізде жасыратын дүние. Айтпайтын, өмір бойы тірі жанға айтпаған дүниемде бар менің жүрегімде. Сол себепті ол заңдылық деп ойлаймын, ол бір қылмыс емес. Егер жасыңыз сіз ойлағанда 24 болмай шықса, ренжіп қалмайтын шығарсыз? Жоқ, ренжімеймін, тек шындық. Біз Сезіммен бірге биологиялық жасын анықтау үшін арнайы орталыққа барған болатынбыз. Демек, қазір соның бірге нәтижесін көрсек, экранға қарайық. Биологиялық жас пен паспорттық жас екеуі сәйкес келе бермейді. Себебі, жаңа мен айтқандай, әр адамның өзінің қартаю қарқынына байланысты. Ал қартаю қарқыны біреуде үдеу жүреді, біреуде кешіктеу жүреді. Бұл неге байланысты? Ол жаңағы сол адамның өмір сүру қалпына байланысты. Денсаулық деңгейіне байланысты, екінші ол қоршаған ортаға байланысты, және мына генетикаға байланысты. Біз биологиялық жасты айтқанымен де, оның нақты түпкілікті сезімде, мысалы, документім жоқ дейді, паспорттық жасымды білмеймін дейді, мысалы. Мен айтайын, сезімге айтқаным, биологиялық жас пен паспорттық жас сәйкес келмеуі мүмкін. Жаңағы тағы да қайталап айтайын, себебі қазір сезімде жаңа қартаю темпі қандай болады, соған байланысты болады. Жылыңызды айтыңызшы? Шамамен 94 қой. Енді сол кішкентайымнан үйренгенім, өзім солай тұрып келеді де соған. Сезім, мен сіздің құжаттарыңыз. Бүгінгі өткен тест бойынша сіздің қорытындыңыз. Қуаныштымын, хотя бір қағаз қолыма ұстағаныма и анықтап білгеніме өзімнің жасымды, немді, ато сәл басқаша ойлап жүретін едім. Жоқ, ойымдағы точно шықты. Сезім, сонда әлгі құжатта не деп жазып берді маман? 21 жастасын. Кешіріңіз, сіз қазір 21 деп айттыңыз, бірақ біздің қазір редакторларымыздың айтуынша әлгі құжатта 28 деп жазылған екен. 28 деп, ол менің ойым. Ал шыққан нәтиже 21 жас дейді. Сіздің тегіңіз Уәлихан болмауы мүмкін ғой? Ол Виканың қойып қойған аты емес па? Ол да мүмкін шығар. Виканың өзі қойған аты сияқты ғой. Себебі сіз белгілі бір жерде дүниеге келсеңіз, сіздің анаңыздың информациясы қалу керек, ол жерде сол мәлімет қалу керек. Түп негіз жоқ. Ол түп негіз болмағандықтан олар әртүрлі күмәнді ойлар келеді. Сіз шетелден келген азамат болуыңыз мүмкін. Сіз сырттан келіп, жай ғана Қазақстанның азаматтығын алғысы келіп жүрген адам болуыңыз мүмкін. Басқа да неше түрлі ойлар келу, бұл адамның заңдылық. Және сіз ол үшін ол адамдарды да, органды да ешқалай жазғыра алмайсыз. Неге? Себебі түп негіз болмай тұр. Адамдар қаншама тырысып, іздеп, Сезім Уәлихан деп іздеп, немесе Сезім деп іздеп, белгілі бір туылу туралы деректер іздеген кезде нөл, ештеңке жоқ. Енді заңгер ретінде, жай қоғамда жүрген адам ретінде, бұндай прецедент менің өмірімде әлі күнге дейін болмаған.
Бірінші рет қой? Бірінші рет, менің өмірімде заңгер ретінде. Бізде шын айтқан кезде, сезім бізге хабарласқан кезде таң қалдық. Сезім, тағы да тарихыңызға оралатын болсақ, Сымбат және Гүлмира, олар кімдер? Өте жақсы адамдар. Мен алдын... Өге яки шешем болған. 17 жасымнан кейін өге яки шешем үйіне барғам. Ол... Мен колбаса сататын көшеде. Айтқым келмеген еді бұл жағдайды. Өйткен өте жақсы адамдар маған зияны тимеген. Мен ол үйде 6 жыл тұрғам. 6 жыл тұрғам? Иә. Қай жерде тұрдыңыз? Арыс қаласында. 3 жасыңызда? Үйіңіз болды ма? Жататын жеріңіз болды ма? Иә. Қалай асырап алды ол кісілер сізді? Иә. Көшеде сатып жүрген атанам жоқ дегене болады. Негізі байқап жүретін болған. Сіз Шымкентте қораз кәмпит сатып жүрмін дедіңіз. Шымкентте дедім. Қазір айтып жатырсыз, қай аудан туралы? Арыс туралы. Арыс туралы айтып жатырсыз. Иә, ол колбаса сататынмын. Сонда Шымкенттен Арысқа қалай бардыңыз? Енді айтып берейін де. Ол сатып жүретінім, уже үлкен заттар алып сата бастадым. Мен үлкейген сайын. Сол кезде колбаса сал 17 жасымда. Колбаса сатып жүретін, әр магазинге апаратын, әйтеуір амалдап өткізетінмін, сол бір коробка колбасаны. Сөйтіп Арыс қаласына апарып магазинге өткізетінмін. Сөйтіп сол жерде таныс қаламын. 17 жасымда дедіңіз, сонда қанша жыл бұрын? 2011-де. Жарайды, жалғастырайық. Сол кезде айтты маған қыз боласың ба деді. Сосын иә қыз боламын дедім. Сөйтіп сол жерге барып қыз болдым. Қыз болғанда енді үйде жұмысшы ретінде андай қылды бір жағы. Көмектестім. Бірақ оларды зияны тиіп кетпесе болды бұл жерде. Сізге ақша төледі ме олар? Жоқ, ақша төлемесе де тамағымды тойдырып, киімдер әперіп, сөйтіп қарап тұрды. Маған жақсы қарады ғой олар. Егер сізге жақсы қараған болатын болса, ешқандай зиян тимейді. Одан қорқудың қажеттілігі жоқ. Себебі көшеде жүрген 16 жасқа тұрған толған адамға зорлық-зомбылық көрсетпеген болатын болса, сізге тек жақсылық жасаса, онда ешқандай зиян болмайды. Жоқ, ондай жоқ. Олар жақсы адамдар. Қаншада ата, апа, үлкен апаға, жастарға жетеді? Мамам 67 жылғы. Сезім, өзіңіз айтыңыз, әлде мен айтайын? Айта беріңізші. Жоқ, өзіңіз айтыңыз. Өзіңіз айтыңыз. Өзің айта ғой, жеңіл болып қалады. Олар өте жақсы адамдар. Бірақ? Сабаған жоқ па? Бірақ сәл қаталдау. Қаталдау. Бірақ мен үйден шықпағам, ешқайда бармағам, осы документім жоқ болған үшін. Қаталдығы қалай байқалды? Енді өздерін, балдарын қалай андай соқса, мен де солай соғады. Не үшін сіз соғатын? Ол жағын. Неге соғат? Үйін жинамайсыз ба? Жоқ, үйдің бәрін таптаса жинаймын. Не үшін соғатын? Тамақты да жақсы істеймін. Енді бұзықтық жасап қойсам, ініммен ұрысып қала берсем, 97 жылғаным бар. А сол үйдің баласы? Иә, сол өзінің. Ол үйде қанша бала болды? Екі әпкем бар. Екеуі де тұрмысқа шығып кеткен. Сезім, біз Сымбат және оның анасы Гүлмирамен сөйлескен болатынбыз. Ол кісілер шын мәнінде сізді даладан тауып алғанын айтты. Иә. Бірақ бүгінгі студиямызға келуден бас тартты. Иә. Неге бізден қашып отыр? Мен... Егер сізге көмектескен болатын болса, иә. Неге енді сізбен бет-бе-бет көріскісі келмейді? Әлде сіз ренжітіп алдыңыз ба оларды? Жоқ, мен ешқандай ренжітпегем оларды. Неге кетіп қалдыңыз онда? Документ жасап бере алмаймын деді. Сосын мен кетіп қалдым. Сонда ол кісілер сізді құлдықта ұстады ғой. Ғанидің әкесімен сол үйде жүріп таныстыңыз ба? Иә. Бірақ ол кезде көріспегенбіз. Кейіннен мен ол үйден шыққаннан кейін кездестім. Сіз маған өз сөзіңізде қазір ғана ВКонтакте желісінде таныстым деп айтып едіңіз. Енді сол Арыс қаласындағы үйде танысқан екенсіз шын мәнінде? Жоқ, сол үйде жүргенімде ВК-да мен танысқам желіде. Одан кейін дүкенге келді ме ол? Сөйтіп сізден колбаса сатып алды. Кім? Есенбек. Есенбек. А, жоқ, былай ғой. Мен ол үйде жүрген кезде ВК желісіне кіріп, Есенбекпен танысамын. Сөйтіп онымен сөйлесіп, күніге сөйлесіп жүрем. Сөйтіп көп уақыт сөйлесеміз. С
Содан кейін бар, мен ана үйден шыққаннан кейін, я бірге тұрамыз деп шешіп, сөйтіп ойладық. А, одан кейін Есенбекпен бірге Шымкентке қайтадан көштіңіз? Иә, Шымкентке. Есенбек өзінің ата-анасымен таныстырған жоқ па? Жоқ. Қазір заңгерлерден сұрайыншы, егер әкесінің төл құжаты бар болатын болса, қазір ұлына сол әкесі арқылы құжат жасап алудың мүмкіндігі бар ма? Толықтай бар. Ол үшін не істеу керек? Ол үшін біріншіден Есенбек әкелді мойындау керек. Мойындамайтын болса, биологиялық тұрғыдан ол кісіні мойындаттырту керек. Тіпті биологиялық тұрғыдан мойындалған бұл кісінің екеуінің арасында ешқандай құжат болмағандықтан, неке куәлігі болмағандықтан, бірақ ол кісіден сіз белгілі тұрғыда, заңды тұрғыдан алимент басқа дүниелер талап ете алмайсыз. Бірақ ол кісі әкелікті танитын болса, әкесінің төл құжаты арқылы ғаниға документ алынып беріледі. Бірақ сіздің ешқандай төл құжатыңыз болмағандықтан, сіздің тіпті шынымен айтайын, соттық прецедентте бұндай дүние болмаған. Бұл жерде сіздің атыңыз ту туралы көлікке түседі, ұлыңызға ғаниге, я әкесінің тегін беруге қарсы емессіз бе? Жоқ. Бересіз, е? Ал егер айталық Сезім сол Есенбекке тұрмысқа шығатын болса, сол жігіт арқылы өзіне бір құжат жасатудың мүмкіндігі бар ма? Тұрмысқа шығатын болса, тұрмысқа шыққандығын заңдастыру үшін бұл кісіге тағы да құжат керек. Айналып келіп, барлығы бір нүктеге тіреліп тұрғандығында. Бұл енді тұрмысқа да шыға алмайды ғой онда. Заңды тұрғыда иә, себебі сіз шетел азаматымен тұрмысқа шығатын болсаңыз, шетел азаматының несі болады? Сол құжаты болады. Қазақстан азаматына тұрмысқа шығатын болсаңыз, оның да белгілі құжаты болады. Және сол арқылы сіз заңды некеңізді тіркейсіз. Бірақ бір жапырақ қағазсыз бұл кісі дәл қазіргі уақытта өз айтпақша ештеңе істей алмайтын болып тұр. Ол қарапайым тұрмысқа шығу. Бірақ әкесі арқылы ұлы құжат жасата алады. Әбден мүмкін. Оның сыртында әкесі арқылы болмаған күннің өзінде менің білуімде соттың шешімі арқылы құжат екі жағдайда беріледі. АХАЗ органдарының шешімі арқылы және сот шешімі арқылы. Егер әкесінің тегі берілетін болса, кейін әкесінің баланы тартып алуға да мүмкіндігі бар ғой? Бар. Бірер минуттардан кейін Сезім Уәлиханның шығу тегін, руын білетін боламыз. Ол үшін Астарлы Ақиқат бағдарламасында бұрын соңды болмаған арнайы сараптама жасалды. Қорытынсын жарнамадан кейін көріңіздер. Құдды бір Маугли қыз Астарлы Ақиқат бағдарламасына қолында бірде бір құжаты жоқ, шыққан тегін білмейтін, тіпті жасы мен есімін болжап қана айтып отырған Сезім есімді келіншек келіп отыр. Қолында 3 жастағы баласы бар, бірақ бүгін Сезім түп тамырының кімнен тарағанын білетін болады. Құқық қорғау органдарына барып көргенсіз бе? Оның бәрі жасалған. Жасалған. Оның бәрі жасалған, яғни сіздің мынау қолтаңбаңызды бәрін алды ғой, иә? Сөйтіп, енді таппай отырмай ештеңке? Сен қозғалма. Еш қозғалып жатқан жоқ? Ең төбі жоқ. Неге? Оңтүстік Қазақстанды, қазір енді Түркістан облысы, Шымкент қаласын тексерді, Орал қаласын, түбі жоқ. Құжатты алып береміз деп, құжатты жасаймыз деп, осы 9 айдан бері жүрміз. Не әрі, не бері емес. Түбінде біз жаңағы барған жерлердің барлығында деп бірінші рет кездесіп жатыр. Бұндай бізде оңтүстік Қазақстанда болмаған, не істерін білмейді. Отпечатка уже бірнеше рет алынды, миграционный полиция жіберіп отыр ғой маған. Жоқ, бұған қатысты... Біз сіздің мәселеңіз бойынша ішкі істер қызметіне хабарластық, бірқатар депутаттарға да сауал жолдадық. Осы бағдарламадан кейін сен қозғалады деген үмітіміз мол, ең бастысы сіздің тек қана ақиқатты айтуыңыз. Сол ғана ең басты мәселе болып тұр қазіргі таңда. Сезім, сіз өзіңіздің руыңызды, ата тегіңізді білгіңіз келе ме? Иә. Yeah. Біздің әріптестеріміз, Астарлы Ақиқат бағдарламасының әріптесі, Триген генетикалық сараптама орталығы осы бір ерекше анализді жасауға келісті. Қазір сол орталықтың маманы Ғалия ханым біздің студиямызға келіп отыр. Сіздер сезімнің қанын алған болатынсыздар, иә? Иә. Yeah. Қандай да бір нәтижеге қол жеткізе алдық па? Біріншіден айта кетейік, бұл талдау біздің Қазақстанда тек қана бізде жасалады, біздің лабораторияда жасалады. Талдау негізінен әрине өте кең таралған, өте көп оны жасайтын ақшыта көп жасайды. 23 ДНА, үлкен генетикалық консорциум. Бұл генетикалық талдау адамның шығу тегін анықтайды.
бірақ шығу тегін анықтағанда әр түрлі анықтайды. Егер, мысалы, ер адам болса, ол Y-хромосомадан анықтайды. Еткені, біздің Y-хромосома ер адамда өзгермейді. Яғни оның руын анықтау үшін, қазақ руын анықтау үшін, шежіресін анықтау үшін, оның әкесі, туған әкесі, немесе туған інісі керек. Яғни оған Y-хромосома керек. А бізде жоқ. Кім? Бізде ол жоқ. Ол биоматериал жоқ. Егер, мысалы, биоматериал алып келсек, жарайды, үш күннің арасында жасап береміз. Ол қазіргі таңда сіз қандай көмек көрсете аламыз? Қазір біз жасаған талдау, ол да генетикалық талдау, ол әйелдің хромосомасы бойынша, митохондриалды хромосома деп аталады. Олды деген өзгермейді. Ол шешесіне ұрпақ-ұрпақ бойынша беріледі. Бірақ оның Y-хромосоманың және митохондриалды хромосоманың генетикалық түрлері әртүрлі. Сондықтан біз сезімнің шешесінің, оның әжесінің және де басқа-басқа соның аналық жағын шығу тегін анықтай аламыз. Осындай конверт, жабық түрлі. Я жабық түрлі, қазір соны ашамыз. Сезім, естуге дайынсыз ба? Негізінен бұл талдау бүгін таңертең дайын болды. Бірнеше күннің арасында дайындалады, бірақ енді сезімге оны екі күннің арасында жасап бердік. Рахмет сіздерге. Сонымен ДНК, митохондриалды ДНК бойынша шығу тегінің анықтауы, генетикалық зерттеу нәтижелері. Зерттеуге алынған үлгілер Уәлихан Сезім қорытынды өткізілген зерттеу нәтижесінде анықталған гаплотоп, яғни гаплотоп деген сол қандай гаплогруппаға жатады. Гаплотоп J1D1. Бұл гаплотоптың шығу тегі таяу шығыс және батыс Азия. 40% таяу шығыс, Иран, Сауд Арабия, Кувейт, солтүстік батыс Еуропа 35%, қалғаны батыс Қазақстан және Әзербайжан. Яғни шын мәнде Оралда туылған қыз болуы мүмкін ғой. Жарайды, рахмет. Ендеше сіздің жасаған анализдердің нәтижесін Сезім өзіңізге берейік. Бәлкім алдағы уақытта осы да бір құжат сәл болса да сізге өзінің септігін тигізеді. Отырыңызды. Енді қымбат сарапшылар, бүгінгі бағдарламамызды түйіндесек, Сезімге айтар ақыл кеңестеріңіз бар ма? Сезім, бастысы сенімің жоғалмасын. Сенімің. Сол сен барлық тығырықтан алып шығады. Осындай жақсы жандар жолында кездестіреді. Біздің үстімізде бәрін реттейтін үлкен күш бар. Төбеде бір құдай бар кезде еш нәрседен қорықпа, тек кеудеңде жаның бар ма, талпына бер осылай. Сәттілік саған. Ендеше ғанеді студиямызға шақырайық. Жүрегі кеттік. Я, мынау көлік саған. Үйге барған кезде ойнарсың. Біздің астарлы ақиқатты еске алып. Е? Мынау кішкентай ойыншық саған, ғани. Үлкен азамат бол. Осы студияға келудегі басты мақсатыңыз, өмірдегі басты арманыңыз қандай? Өзіме төл құжат алу, сіздер сияқты елі алдында жүзім жарық болып жүру, және баламда метрке алса деймін, мектеп оқыса деймін. Сол менің мақсатым. Сіздің айтып отырғаныңыз өте орынды, өйткені ғани балабақшаға бару керек, мектепке бару керек, білімді азамат болу керек. Осы тұрғыда қымбатты заңгерлер, сіздердің тараптарыңыздан көмек болар мекен? Был запрос только в Уральск сделан и в Южно-Казахстанскую область. Я думаю, что нужно делать запрос по всей республике, потому что вдруг родилась она где-то в другом городе или районе, но проживала она в Уральске, поэтому она помнит эти моменты. То есть мы обязательно поможем ей, с нашей стороны всю помощь мы окажем ей, чтобы хотя бы какую-то информацию найти, и чтобы дальше уже дальнейшие действия будут понятны, когда мы уже получим какую-то хотя бы информацию. Яра Закирова, Қазақстандағы білікті заңгерлердің бірі. Сезім, көрдіңіз бе? Осы бағдарламадан кейін сізге көмектесемін деп отыр. Рахмет сізге, Диара. Құрметті көрермендер, бұл бағдарламаны көріп, Сезім Уәлиханды танып жатқандарыңыз болса, төменде көрсетілген телефон нөмірлеріне хабарласуларыңызды сұраймын.
Жаңылмайтын жақ, сүрінбейтін тұяқ болмайды, айтқандай-ақ, сезім тағдыр тәлкегіне түскеніне ешкімді кінәләп отырған жоқ. Ата-анасы тірі болса, оларды әлде қашан кешірген. Оның жанын қынжылтатын бірақ нәрсе – ғанидің құжатының жоқтығы. Бей күнә сәби, анасының тағдырын қайталамаса екен, деп тілейді. Жыламасын бөбектер, күрсінбесін аналар. Сау болыңыздар.